мампар дайындаймыз. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқа шағып, бір шымшым тұз салып, кішкене мұздай су құйып, аз-аздан ұн салып, қатылау қамыр илеп, пакетке орап тындырып қоямыз. Қазанға керегінше май құйып, етті салып қуырып, пиязымызды салып, жақсылап қызартып қуырып аламыз. Артынша қызанақ, балғар бұршық, картоп, сәбіздерді салып, жақсылап қуырып, бір ас қасық қызанақ пастасын саламыз. Суыны құйып, дәміне қарай тұз бен дәмдеуіштерді қосып аламыз. Қамырымызды жайып аламыз. Қатты жұқа етіп жаймаңыздар. Видеода көрсетілгенде майда етіп тураймыз. Қайнап тұрған сорпамызға салып, пісіріп аламыз. Пісуіне 5 минут қалғанда ас көктерімізді салып аламыз. Осымен тамағымыз дайын. Түскі асқа, кешкі асқа не пісірсем екен деп ойланған кезде осы тамақты пісіріп көріңіздер.